Елбасының халыққа жолдауын Алматы облысының ауыл шаруашылығы еңбеккерлері де ерекше қанағат сезіммен қарсы алды. Әсіресе оларды ауыл шаруашылығы саласындағы кәсіпкерлікті дамытуға кедергі келтіретін кертартпа көріністердің жойылатындығы жөніндегі сөздер қуантты. Осы облыстың Ескелді ауданындағы шаруа қожалықтарының бірінде болып қайтқан тілшіміз Тілеуғабыл Мыңжасар әңгімелейді. Әбен Тайжанов ауыл шаруашылығының әмбебап маманы. Бұдан 10 жыл бұрын Ескелді ауданының Сырымбет ауылынан шаруа қожалығын құрса, бүгінде істері ілгері басып, өңірдегі танымал ұжымдардың біріне айналды. Ол елбасының жыл сайынғы жолдауын ыждағаттылықпен оқып танысып, алдағы жұмыстарына бағыт бағдар алатын. Жаңа жолдауды түскі үзіліс кезінде теледидар жаңалықтарынан көрді. Бұл барша қазақстандықтар үшін маңызды оқиға, сондықтан ұжым мүшелерін түгел жинап бірге көрдік. Жарқын болашақ үшін қолға алынатын жұмыстарды естіп қуанып жатырмыз, дейді ол. Бұл енді жылда біздің өзі күтетін жолдауымыз, жақсылықты күтеміз. Бүгінгі жолдауда біз енді ауыл шаруашылық еңбеккерлері болғаннан кейін біз енді өз саламыз бойынша біз де сол жақсылықты күтеміз. Береке бірлікте, жақсы тұрмыс тірлікте де түсінетін ұжымда 25 адам тұрақты еңбек етеді. Науқандық жұмыстар кезінде олардың қатары ауыл тұрғындарымен толығып 120-ға дейін жетеді. Негізгі кәсіп егіншілік пен мал өсіру. Әркім өз ісінің маманы. Ұжымда Қытай мен Моңғолиядан көшіп келген қандастарымыз да көп. Алдына 15, кейінгілеріне 6-7 жыл болған. Атамекенге келгелі жақсылықты да қамқорлықты да сезініп жатқан жайымыз бар. Балаларымыз білім алуда, ал өзіміз еңбек етіп, ел дамуына шама шарқымызша үлес қосудамыз, дейді олар. Осы елім, жерім деп, осыға мен шын ниетіменен келгенмін. Мен осыған барлығына рахметімді айтам. Шаруа қожалығының 200 гектар егістік алқабы мен 3000 гектар жайылымдық жері бар. Жыл өткен сайын техникалары жаңартылып, еңбек өнімділігі артып келеді. Кейбір дақылдар үшін мемлекеттен субсидия алады. Өткен жылы астық қоймасын салып, мал сою алаңын жасады. Биылғы мақсат қайта өңдеу цехтарын ашу және сыбаға бағдарламасына қатысып, мал басын көбейту. Аграрлық саланың келешегі үлкен. Өйткені Қазақстан ауыл шаруашылық өнімдерін экспорттаудан аймақтағы жетекші елдердің біріне айналады деген сөз. Елбасының жолдауында атап айтылды. Бұл бізді жаңа белестерге көтереді, дейді ұжымдағылар. Тілеуғабыл Мыңжасар, Олжас Байбосынов, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан.